Қазіретті адам бірде Хақ тағалаға: «Ұрпағымды көрсем бола ма?» деп қолқа салды. Жаббар Хақ Адам атаның белінен оның қияметке дейін таралатын барша ұрпағының тұқымын құдіретімен суырып алды да шашып жіберді. Самсаған сансыз рух аспан әлеміне сыймай кетті. Кейбір рухтар құйрықты жұлдыздай жарқырай ағып, арасында заулап ұшып жүр. Ерекше үлкен һәм айбарлы көрінді. Адам ата: «Не себепті мына рухтар ерекше үлкен, айрықша нұрлы?» деді. «Бұл сенен тарайтын 124 мың пайғамбардың рухы. Олар надан қауымды тура жолға салып, адамшылыққа тәрбиелейді. Сондықтан олардың рухы ерекше айбынды. Олар екі дүниеде де менімен байланыста болады» деді. Олардан бөлек рухтың тағы бір тобы шолпан жұлдыздай жарқырап, маңайына сәуле шашып жүрді. «Бұлар кімдер?» деді. «Бұл жүрек көзі ашылған әулие ғұламалар. Олардың не артықшылығы бар? Олар қай заманда туса да әділдіктің туын көтереді. Дүние қайғысынан азат болады. Олардың жүректері ақылдың кеңі, шын сөзге шешен. Кез келген қауымның рухани дертін де, шипасын да солар біледі. Қиямет қайымға дейін рухани ілімнің жауһары соларда сақталады» деді. Адам ата ұрпағының көптігіне қайран қалып: «Уа Тәңірім, бұлар жер бетінде қалай сыяды?» деді. «Уайымдама адам, олардың бір тобы әкенің белінде болады, енді бір сыпырасы ананың жатырында жатады. Сағаты толғандары жерге жұтылады. Кезегі келмегендер осында болады. Түрлері жерде уақытша тіршілік кешеді. Ғарасат майданы басталғанша бұл тізбек осылай жалғасады» деді. Адам ата ұрпағының қамын ойлап: «Менің ұрпағымның біреуіне қаза жетсе, көзі тірі туысы сол қайғыны қалай көтереді?» деді. «Алла тағала, мен оларға жас сәбидің қуанышын сыйлаймын. Олар жаңа туған ұрпақты көрген сайын алдыңғы аталарының қазасы мен қайғысын ұмытады. Балдырған бала олар үшін әманда қуаныштың сарқылмас қайнары» деді. Адам ата рухтардың бір-біріне ұқсамас өзгеше екенін көрді. Жаббар Хаққа: «Уа жасаған, бұлар неге бір тілде сөйлемейді? Тұрмыс тіршілігі мен салт санасы да ұқсамайтын сияқты» деді. «Әй адам, менің ең ұлық хикметтерім осында жасырылған. Мен олардың түрі мен тілін бір-біріне ұқсамас етіп жараттым. Керек десең, әрбіріне ұқсамас рең бердім. Бұл менің шексіз шеберлігімнің айғағы. Егер мен барлық адам ұрпағын бір бейнеде жасасам, олар бірін-бірі тани алмай әуреге түсер еді. Ағасы інісін, атасы баласын айыра алмай шатасар еді. Олар бірін-бірі тілінен, түрінен, даусынан жазбай танып, тату-тәтті тіршілік кешеді. Сол сияқты барлық ұрпағыңды қалауымша ұлт пен ұлысқа бөліп, жер бетіне таратамын. Олардың өмірі қызықты һәм думанды болу үшін сан алуан салт пен ғұрыпты ендіремін. Олар бірін-бірі салты мен санасына, ғұрпы мен дәстүріне қайрап айырады. Парасатты құлдарым адамдардан айырмашылық емес, ұқсастық іздейді. Тануға талпынған сайын олардың бауырмалдық сезімі артады. Мен оларды бөлу үшін емес, не болмаса біреуінен біреуін артық көру үшін жаратқан жоқпын. Бірін-бірі іздеп, сағынып жүрсін деп солай жараттым. Мұның терең хикметі осы» деді. Адам: «Олардың салт санасы мен әдет ғұрпы әртүрлі болса, сенің бірлігіңді қалай табады?» деді. «Мен жүректің түкпіріне ар мен ұяттың тұқымын ектім. Егер олар жалған дүниеде ардың әмірін тыңдап, ұяттың жетегінде жүрсе, менің ұлы бірлігіме қайта оралады. Уа жаратушы ем, сонда сенің алдыңда ең артық, ең қайырлы құлдарың кімдер? Менің алдымда ары таза адамдар ғана артық. Ұрпағыңа осыны өсиет ет. Ақ түсті адам қара нәсілді пендемнен артық емес. Барлық ұлт пен ұлыстың дәрежесі тең. Әділдік үшін күресіп, барша адам баласын бауырым деп сүйгендер екі дүниеде нығметке бөленеді. Олардың діні мен дәстүрі бөлек болғанымен ар-ұятқа ғана мінәжат етеді» деді. Адам ата Алланың бұл хикметін кейінгі ұрпағына өсиет етіп қалдырыпты. Адам ата зер салып қараса, кейбір рухтардың қолы жоқ, енді бірінің көзі жоқ, енді бірінің ақыл есі кем екен. Адам ата:
Бұларды неге кемтар қылып жараттың? Мұнда қандай хикмет бар, деді. Сенің 12 мүшесі сау ұрпағың кемтар жанды көріп ғибрат алады. Сау күндеріне шүкіршілік етеді. Ал кемтардың жайы не болмақ? Соның арқасында ақиретте сұралмайды, деді Тәңірісі. Адам ата самсаған рухтың ішінен ақ түсті және қара түсті рухтарды көрді. Бұлар неге ақ пен қараға бөлінген, деді. Ақ түстілер қиянаттан аулақ болған ақжүрек құлдарым. Қара түстілері зорлықпен дүние жинап, қиянатты серік еткен қара бет құлдарым. Бұлар қалайша туылмай жатып, жақсы мен жаман боп айырылып үлгерген. Мен барлық істің әуелінде, ақырында білуші шебер Алламын. Құдіретімді түсіне алмайсың. Оларды өз қалауымен бөлген жоқпын. Бұл дәрежені дүниесіне сыналып, махаббат майданында күресіп табады. Бақытсыз құлдарым түбі жоқ қорлықты қара ниетінен табады. Мен оларды өз істеріне куә ету үшін сынаққа жер бетіне жіберемін. Сүрген өмірін амал дәптеріне жаздырамын. Жұрттан жасырып құпия ұстайтын арам ниеттерінде жазып аламын. Оларды махшарда осы құжатпен соттаймын. Тарының қауызындай қиянат жасаса, ақырда алдынан шығарамын. Тозаңдай жақсылық қылса, оны да өзіне көрсетемін, деді. Содан соң рухтарды түгелдей жер бетіне жіберді. Олардың бір тобы қайтып келді. Жаббархақ, қалғандарың қайда, деді. Олар жердегі нығметтерге алданып сол жақта қалып қойды, деді. Сендер неге келдіңдер, деді. Жердегі тіршілік жанға жұбаныш болмады, деп шулады рухтар. Тәңірісі оларды пейішке кіргізді. Пейіштен рухтардың үркердей ғана тобы Құдайдың алдына қайтып келді. Құдай тағала, қалғандарың қайда, деді. Олар пейіште қалды. Жұмақтың сансыз нығметі оларды баурап алды, деді. Сендер неге пейіште қалмадыңдар? Мен 8 жәннатты сендер үшін жараттым. Тағы не тілектерің бар, деді Құдай. Рухтар, уа Тәңірім, пейіштемін жоқ, бәрі де ғажап, бірақ бізге сенің дидарың ғана мәңгілік жұбаныш бола алады. Біз сенің жамалыңа ғашықпыз, деді. Дидарымды көргісі келетін құлдарыма ауыр сынақтар жіберемін. Ғашықтық жолы қылыштан өткір, қылдан жіңішке. Бұл жолда салихтардың көтеретін міндеті мен жүгі өте ауыр. Адам тұрмақ, білдізесін бүгеді. Шыдайсыңдар ма осы сынағыма, деді. Рухтар бір сәтке іркіліп қалды да, уа жасаған, басымызға сынақ түскенде бізбен бірге боласың ба, деді. Болам, бірақ бір шартым бар. Сендер мені үздіксіз еске алып, есімдерімді мақтап пәктеуден таңбайсыңдар. Жүректеріңе дүние қайғысы кірмесін, деді. Егер бірге болсаң, біз де сені тынбай еске аламыз, деді. Мен де сертке тұрдым ендеше. Мені зікір еткен құлдарымды мен де есіме алып, жанына жігер, рухына қайрат беремін, деді. Осыдан соң Тәңірі тағала барлық адам ұрпағын бір алаңға жинады да, сендерді жаратып, тәрбие етуші мейірімді иелерің мен емес пе, деп сұрады. Рухтар, әлбетте сенсің, я Алла, деп жамырай шуласты. Ертең дүниеге барған соң мені ұмытып кетпейсіңдер ме? Жоқ, біз дүние есігін аша сала сені іздейміз, деді жамырап. Олар сол сәтте дүние тіршілігін қалай боларын білмегесін солай деп жауап берді. Жаббархақ, онда ертең қияметте бәріңді топырақтан қайта тірілтем. Сол кезде осы уәдеге қаншалықты берік болғандарыңды тексерем. 5 күн жалғанда сүрген өмірің өздеріңе айғақ болады, деді. Осылайша әлімсақ уәдесі алынды. Уәдені хаттап бір періштеге берді де, жер бетіне барып, қиямет қайымға дейін осы уәдені ұстап тұрасың. Момындар Қағбаға келгенде осы әлімсақ уәдесін есіне түсірсін, деп әмір етті. Періште әлімсақ уәдесін алып жерге түсті де, қазіргі Қағбаның орнына барып тұра қалды. Әлі күнге дейін қажылыққа келген момынның назарына осы әлімсақ уәдесін тосады екен. Тек жүрек көзі ашылған әулелер ғана осы уәде қағазын оқи алады деседі. Уәде алынып болған соң Құдай барлық рухқа, әлімсақ уәдесінің құрметіне маған 2 рет сәжде жасаңдар, деп әмір етті. Сол кезде рухтар 4 топқа бөлініп сала берді. Бірінші, сәжде жасалғанда артқы қатарда тұрған рухтардың бір парасы иілмей тұрып қалды. Тағзым 2-ші рет қайталанғанда, артқы қатарда тұрған рухтардың біраз бөлігі иіледі де, алдыңғы саптағылардың жартысы қозғалмай тұрып қалды.
Үшінші бір топ екі ретте қақайған қалпынан танбады. Рухтардың соңғы жамағаты ұлық Аллаға екі рет тағзым еткенде де жаңылмады. Адам ата төртке бөлінген рухтардың сырын түсінбей, «Уа Құдайым, бұл не хикмет?» деді. Жаббар иесі: біріншіде иілмеген рухтар дүниеге келген соң әлімсақты ұмытып, өз ісімен әуре болатындар. Екінші рет сәжде жасағанда соңғы саптағылардың бір тобы тағзым етті. Олар дүниеге барған соң жастары ұлғая келе хақты іздеп талпынатын топтан болады. Оларға да менің назарым түзу. Бірақ бірінші жығылғандардың бір бөлігі екінші ретте тікірейіп тұрып қалды. Олар жас кезінде де елге дін жайып ақыл айтады. Орта жастан асқан соң дүниеге бой алдырып, екі жүзді пендеге айналады. Келе-келе сенім жоғалтып, менімен дұшпандасады. Хақ дінді бұлғаушылар осылардан шығады. Үшінші топта кілең, қасарысқан кесірлер тұр. Олар дүниеге барған соң өлгенше менімен және менің момын құлдарыммен ұстасып өтеді. Менің ең жек көретін құлдарым осы қасарысқан тәкаппарлар. Соңғы топ салихтар жамағаты. Олардың саны аз, бірақ бұл дүние сол салихтардың дұғасымен тұрады. Салихтар болмаса, көк аспаны оларды жаншып тастайды, жер жұтып қояды. Салихтар менің сүйікті достарым. Мен оларды жақсы көремін. Олар да мені сүйеді. Хақтың жолында басын бәйгеге тігуден тай салмас тақуалар осылар, деді. Бұл хисадан адамды адам етіп тұрған екі қасиетті көруге болады. Бірінші арият феномені, екінші уәде феномені. Дін адамын үнемі шатастыратын бір мәселе бар. Егер менің дінім ақиқат болса, дін тарамаған аймақ жұртынан жаратушы қалай есеп алады? Олар дін бармаған аймақта туып өскен үшін тергеуге алынбаса, менің де сол жақта туғаным тиімдеді ғой. Діннің қатаң талаптарын ұстанғанша, солар сияқты жайбарақат өмір сүргенім артық қой, деп ойлайды. Дін ғұламалары бұл сұрақтарға өз әлінше жауап берген. 21 ғасырда түпсананы тексеріп, бейсананы оқитын жаңа ғылым саласы дамыған соң, ғалымдар бұған жаңа тәпсір беруге тырысты. Олар теологиялық тартыста айналып өтіп, академиялық әдіспен жауап берді. Бірақ діннен қанша қашса да бір сұрақ қыр соңынан қалмады. Құдай жоқ болса, адам не үшін ұялады? Әділетсіз іс қылғанда не үшін қуыстанып қысылады? Міне, бұл жаратушының адамзатты ортақ әдіспен соттайды деген идеясына дөп келеді. Психоанализдің негізін қалаушысы Зигмунд Фрейд бұл сұраққа бүйтеді. Адамның түп негізінде ит деп аталатын құмарлық қазаны ғана бар. Ол жерден либидоның қуаты шығады. Либидо қандай жолмен болмасын құмарын қандырғысы келеді. Бірақ қоғамда қалыптасқан моральдық императивтер оған мүмкіндік бермейді. Өтсе, қоғамның ойран ботқасы шығады. Осы кезде қоғамның қысым пайда болады. Оны суперэго деп атаған. Суперэго мен иттің қысымынан екеуін мәмілеге келтіруші эго деген ақылды субстанция пайда болады. Сендердің ар ұят деп жүргендерің киелі феномен емес, қоғамның талабы ғана, деген. Бұл идея тараған сайын моральдық императивтерді тәңірлік әлемнен ар-ұяттың құлағы арқылы ести аламыз деген сенім өле берді. Кейін бұл қателікті түзеу үшін логотерапияның негізін қалаушы Виктор Франкл шықты. Оның ойынша, адамның рухани аймағын құрап тұрған наэтикалық бөлігінде ар-ұяттың жауһары бар. Ар-ұят адамға әмір бермейді, бірақ ой құлағына сыбырлап, ненің дұрыс, ненің бұрыс екенін компас сияқты көрсетіп тұрады. Адам өзінен ерік-жігерін ар-ұят нұсқаған тарапқа бұрса, тәңірлік әлемнен гармонияға түседі. Ар-ұятына бекем болған адамдар ғайыптан келген илахи хабарды тұнық естиді. Бұл барлық адамда бар қасиет, ал дінді таңдау адамның еркіндігінен шығады. Қай дінді таңдасаң да бір міндет мойнынан түспейді. Барлық адам ар-ұятын таза сақтап, ой құлағы тәңірлік әлемге түрік болуы шарт. Тәңірдің үнін ести алатын ақ жүрек адам өзінен өзі есеп алып, қате қадамы үшін өзін өзі тергеп соттай алады. Хисаның екінші ұшы уәде феноменін
дәріптейді. Мынадай сұрақты қарастырайық. Егер адамда уәде беру деген қасиет болмаса, тіршілік не болар еді? Мысалы, модерн адам сөзін жұтып, уәдесін орындамай кәсібіне кесірін тигізген жауапсыз адамдардан көп зардап шегеді. Ол мұндай сөзін жұтқан алаяқты тәубесіне түсіру үшін сотқа жүгінеді. Сот әу баста олардың арасында келісім шарт болған не болмағанын құжатпен тексереді. Құжат табылса, жауапты тарапты уәдесін орындауға мәжбүрлейді. Бір қарағанда бүкіл мәселені сот жүйесі шешіп жатқандай көрінеді. Терең ойлансақ, осындай істі қарайтын сот жүйесінің өзі уәде феноменін ұстын етіп тұр. Егер адамда уәде бере алатын және оны есіне түсіре алатын қасиет болмаса, сот оны міндеттей алмайды. Мысалы, айуанда ондай қасиет жоқ, сондықтан олар сотқа тартылмайды. Енді осы құбылысты тұтас тіршілікке саламыз. Өмірін материалдық планда бақуатты өткізген пенденің өзі өлім сәті тақағанда өзін жайсыз сезінеді. Ол бір нәрсені ұмытқандай мазасыз хал кешеді. Себебі ол бейсаналы түрде бір іске жауапты екенін сезеді. Ол нәрсе өмірдің жұмбағын шешу. Экзистенциалистер мына фактіге назар аударады. Латын тілінде адамға тән іс-әрекетті анықтағанда ре приставкасы қолданылады. Бұл қайта, қайтадан, кері қарай деген мағына береді. Responsible – жауапты болу, recollect – есін қайта жинау, есіне түсіру, replay – жауап беру, қайта тіл қату сияқты жалғаса береді. Осының бәрі адам санасының өткен шаққа шегіне алатынын көрсетеді. 10 жыл бұрын уәде беріп едім деп баяғы оқиғасын есіне түсіре алады. Осы уәдені ертең орындауым керек деп келер шақты елестетеді. Өткен шақты келер шаққа байлау деген осы. Бұдан жауапкершілік феномен шығады. Responsible сөзі ре приставкасымен sponder уәде беру сөзінен құралып, жауапкершілік арқалау деген жаңа мағынаға ие болды. Жауапкершілік уәде беруден басталады. Тіршілікте жұрт бір-біріне уәде беріп, сенім артып өмір сүреді. Жануарға жауапкершілік жүктей алмайсың. Әдетте жұрт, ол маған уәде берді. Уәдесі есінде болса, орындауы керек деп жатады. Уәдесін көпе-көрнеу жұтса, адам санатынан шығарады. Адам емес екен, уәдесін ұмытты деп оған қайыра сенім артпайды. Болашақта істес болмауға барын салады. Сондықтан уәдесін жұтатын арсыздар ұдайы ұжымын ауыстырып күн кешеді. Бірақ соның өзі ұзаққа апармайды. Болмыс ретінде жоқтыққа сіңе береді. Біреу жолдасына берген уәдесін ұмытып, есіне кеш түсірсе, көңілі нілдей бұзылады. Сол сәтте дек бірі қашып, мазасызданады. Адам болмысы деген осы. Оған қайшы кез келген қисық іс адамның қалыпты тіршілігін қиратады. Кез келген адамның сүретін өмірінің бағасын шығарғанда өлшемге не алынады деген философиялық сұрақ бар. Мұның сан алуан жауабы бар. Соның ішінде ғұмырдың ғибратты не мағынасыз өткенін анық көрсететін тағы бір өлшем бар. Ол сөзінде тұру, яғни неше рет уәде беріп, қанша рет уәдесін жұтты.